Бәйтеректей әулетке сая болған, бәрінен мейірімін аямаған. Жәннатта жаның болсын рухың биік, өзіңдей қайда бізге аяулы адам. Сонау 1955 жылы Болатовтар әулетінде үлкен қуаныш болып, Асқар әкеміз аңсаған мен анамыз Әбихан отау құрды. Осы қуаныштан 1956 жылы 20 қазанда дүниеге Мамырхан бауырымыз келген еді. 1964 жылы мектеп табалдырығын аттап, 1974 жылы Шиен ауылының орта мектебін абыроймен аяқтап шығады. 1975 жылы Беларусь Республикасының Могилев қаласында 2 жыл әскери борышын ақтап келген соң, Талғар қаласының ауыл шаруашылық техникумына түскен. Оқуын бітірген соң, өз туған ауылына оралып, механик, завгар, басқарушы болып қызмет еткен. 1982 жылы отбасын құрды. Қазіргі таңда артында жұбайы, ұлы және 5 немересі қалды. Әкеміз өмірден ерте кеткендіктен Мамырхан бауырымыз аңсаған әулетінің бас көтерер ақылшысы. Анамыздың тірегі ауылдастарына абыройлы азамат, жора жолдастарына сыйлы, бауырларына жанашыр қамқоршы, отбасының берекесі бола білді. Аяулы бауырымыз отбасының асқар тауы, немерелерінің мейірбан атасы болған Мамырхан бауырымыздың жарқын бейнесі мәңгілік есімізде жаңғырып тұрады. Адамдар болады, өкпеге қисаң да, өлімге қимайды. Сағынып тұрсаң да, құшаққа сыймайды. Кешіріп тұрған мен, кездескін келмейтін адамдар болады, үн-түнсіз іздейді. Хабарсыз кетсең де, алаңдап күтетін, алыстан көргенге шүкір деп жүретін. Шын сүйіп тұрса да, ақырын ойлайтын адамдар болады. Тағдырын қоспайды. Мың сынақ көрсе де, иіліп сынбайтын. Байлыққа мастанып, ұясын бұзбайтын. Жақсылық жасаса, жар салып айтпайтын адамдар болады, ұятын сатпайтын. Қайғырып тұрса да, қуаныш сыйлайтын. Өсектеп жатса да, сабырмен шыдайтын. Елеусіз жүрсе де, ерлікке баратын адамдар болады, жүректе